айтқан болатын, Ресей Қазақстанға соғыс ашу мүмкін деген сияқты. Сіздің ойыңыз қалай олай? Ресей дегеніміз? Ресей бізге соғыс ашу мүмкін деген сияқты өзінің бір пікірін айтып қалды. Сіз келісесіз бе? Ресей не қылады дейді? Ресей бізге соғыс ашу мүмкін, Қазақстанға соғыс ашу мүмкін деп. Енді елде сөз бар арасында. Политологтар, блогерлер Ресейдің, кейбір арам ойлы біреулер бар, қаскүнемдер бар, арандатушылар бар. Украинаны бір жақты қылғаннан кейін Ресей үкіметі Қазақстанды қолға алады деген. Ал оны дос көшімде айтып қалып жүр, көп адамдар айтып қалып жүр. Бұл қауіптің алдын алу шығар деп ойлаймын. Қазақстан ол ерекше жағдайда тұр. Бізде тұрған жеріміз өте геополитика, геосаяси жағынан өте қиын. Мұны жағымыз 1,5 миллиард Қытай, мұны жағымыз великий ядерный держава. Қауіпсіздік кім? Қай ел біз үшін? Бізге екі жағынан да қауіп. Егерде Ресейге қарай бұрылсақ, Қытай ала көзбен қарайды. Қытайға қарай бұрылсақ, Ресей ала көзбен қарайды. Мұны сөйтіп екі ортада біз екі жақтында тілін табуға тырысып, баяғы Абылай ханның саясатыменен ғана өмір сүруімізге тура келеді. Мұны жақында тілін тауып, мұны жақында тілін тауып. Өйткені біздің әскери арсеналымызда ешкімге қарсы тұра алатын шамамыз жоқ. Сондықтан кейде мен ойлаймын, Қазақстанға батылы жетіп Ресей қарулы қақтығысқа бара алмайды. Өйткені Американың да, Қытайдың да Қазақстанда мүддесі мол. Қазына байлық жағынан, саясат жағынан, ұлттық саясат жағынан. Қазақстан ол тек қана территория ғана емес, екі қыспақта жатқан. Ол әлемдік арсеналға келгенде, әлемдік түстік келгенде, Қазақстан бұл қазіргі таңда үлкен бір демократияның, әділдіктің, тәуелсіздіктің шын мәнінде отаны осы болып тұр. Басқа елдердегідей алып қасып жолқынып артық ауыз қимыл әрекетке бара жатқан жоқ. Соны күйінде көптеген форумдардың бәрі Қазақстанда, Астанада өтетіні. Сондықтан олар дүниежүзілік қауымдастық Ресейдің Қазақстанға қарулы қақтығыспен кіруіне рұқсат бере қоймайды. Және Украинадан бұл да сабақ алып шығатын түрі бар. Сондықтан әрине жау жоқ деме жау астында, бөрі жоқ деме бөрік астында дейді қазақ, бәріміз сақ болуға тура келеді. Келесі сұрағымыз енді Жүгілі Дайрабаев, Қасым-Жомарт Тоқаевты басы бозып кетпесін деген әзіліңіз бар еді бір сұхбатыңызда. Енді әрбір әзілдің астында да бір шындық бар ғой, астары қандай бұл әзілдің? Назарбаевты басы бозып? Жүгілі Дайрабаев Қасым-Жомарт Тоқаевты басы бозып кетпесін деген әзіліңіз. Кім басы бозады? Жүгілі Дайрабаев. Бір сұхбатыңызда айтып қалдыңыз. Тоқаевты. Жоқ, енді бұл екеуін таразыға салуға. Сондай бір енді әзіліңіз бар ғой, соның бір астары бар ма деп сұрап жатқаным ғой. Бұл жөнде енді ашық айтайын десең тағы да болмайды. Оны оңаша кездескенде айтсам ба деген ойым бар. Осы Назарбаев пен екеуінің арасының ара салмағын, және елді кім билеп отыр деген. Өткен жолы бір порталға берген жауабында біздің елде басы жоқ деген сөзді аузына шығып кетті. Өйткені двоевластие әлі күнге шейін жасырын түрде. Оған себеп бүгінгі қоғамдағы, бүгін мемлекетіміздегі ең басшы қызметтердің бәрінде Назарбаевтың кадры отыр. Жаңадан болған облыстың кейбір әкімдері де Назарбаевтың кадры болып есептеледі. Бірақ одан Тоқаевтың құтылғысы келеді-ақ. Кейбір жерін жасап та жатыр. Бірақ батыл радикалды түрде оны жасауға тағы да әлдеден жасқанады. Онда себебін білем, оны ашық айтуының қажеті жоқ. Өйткені кейбір жағдайда біздің қазіргі президент, бұрынғы президенттің сөз арқанымен байлау тұрған сияқты болады. Өйткені олар олигархтар. 142 адам
Солардың бәрі де миллиардерлер. Ал ақша кімнің қолында, билік те соның қолында болады. Содан кейін де олар қазіргі президент тым шектен шығып баратса, оны ноқталай салатын көрінеді тұрады маған. Содан кейін де ол сәл батыл әрекетке бара қоймайды. Баяғыдан маған еңбек атағын бергенде сөз сөйлеп едім. Сол кезде айтып едім. Қасым-Жомарт Кемелович, сіз 7 жылға сайландыңыз. Осы 7 жыл Назарбаевтың, бұрынғы биліктің, фәмилиясын атаған жоқпын енді, бұрынғы биліктің 30 жылғы бойғы кемшіліктерін осы жерде сен толықтыруың керек, орын жойуың керек. Бұл 7 жыл бұрынғы билікті 30 жылына татитындай өзіңізден әрекет күтеді, батыл әрекетті. Сондықтан сізді ел сайлады. Ел сайлағанда сіздің арқаңызда ел тұр. Тағы да сайлау өтсе сізді тағы да қолдайды. Сондықтан халықтың қолдауын пайдалана отырып, сіз біраз батыл шешімге барғандарға, батыл қадамға барған дұрыс болар еді деген. Енді әрине жайлап жасап жатыр біртіндеп. Қандай батыл әрекеттерін айта аласыз? Қандай батыл әрекеттерін айта аласыз? Енді бұрынғы президенттің бүкіл регалияларын алып тастады, тіпті қарауылдарын алып тастады, зейнетақысын да алып тастады. Содан кейін оған берілетін, мемлекет тарапынан берілетін белгілі бір қаржы бар ғой, оны да азайтып тастады. Содан кейін Астана қаласын өзгертті, Нұр-Сұлтан дегеннен. Содан кейін көптеген жерлерде оған байланыстан алып тастап жатыр. Осының өзі біздің бұрынғы президенттің намысына тимей қоймайды. Бірақ Тоқаевтың ол әрекетіне де қарсы тұра алмады. Өйткені қанша дегенмен халық сайлады ғой. Бір жағынан қазіргі президенттің сәл шалтақтайтын себебі, бұрынғы президент қарайлайтын себебі, өйткені бұрынғы президент өз ауыздан айтып, қазір Тоқаевты тағайындап кеткен сияқты болған. Содан кейін Іле-шала артынан сайлау өтті ғой енді. Сайлауда жұрт толық қолдады. Сонда сәл ескі бұрынғы президент соны да үлкен салмақ қылып айтатын сияқты. Қазір президент сені тұңғыш рет егерде мен сенің атыңды атамасам, сен президент болар ма едің деген сияқты. Сондай бір сөздерде болады шығар арасында. Сошып отырыңыз, иә. Келесі сұрағымыз, содан кейін де кейде тым батыл шешім қабылдауға сәл соны әлі сыйлайтындығынан шығар деп ойлаймын.